Қазақстанда туризм саласы әлі де болса ақсап тұр. Туризмді дамытуға кедергі болып отырған бірінші проблема – инфрақұрылым. Тарихи мұраларға толы табиғаты сұлу жерімізді әлемге таныту мақсатында туристердің келуін арттыру мақсаты тұр. Ол үшін келушілерге жағдай жасау керек. Сенатта туристік қызмет мәселелері бойынша өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы заң қабылданды. Бұл құжат ел туризмін дамытуға жол ашады деген сенім бар. Көптеген елдер туризмнің арқасында экономикасын дамытып отыр. Қазақстанның да туризм саласын дамытуға мүмкіндігі баршылық. Дархандаламыз тарихи мұраға толы, табиғаттың берген байлығынан кенде емес. Сол қолда барды көрсетіп әлемге таныту үшін шетелден келетін туристер санын арттыруға жет. Шетел түгілі ішкі туристердің өзі инфрақұрылымға көп шағымданады. Демалыс орындарында қызмет көрсету жұмыстары сапасыз, бағасы тым шарықтап кеткен. Халықаралық сарапшылардың Қазақстан туризміне берген бағасы көңіл қонжытпайды. Халықаралық сарапшылардың мәліметтерінше, Қазақстанның туристік потенциалының төмендеу себептері келесідей. Туристік инфрақұрылымның мардымсыз сапасы, әуе қатынастарының толыққанды ашық еместігі, жолдардың төмен сапасы, автомобильдерді жалдау бойынша компаниялардың жеткіліксіз саны, туризм саласындағы білім сапасының төмен болуы. Сенат қабырғасында талқыға түсіп қабылданған туризмді дамыту заң жобасы осы кемшіліктерді түзеуге мүмкіндік бермек. Мәдениет министрі Ақтоты Райымқұлованың айтуынша, инвестициялық жеңілдіктер, туристік қызметті ынталандыру, сырттан туристер әкелетін туроператорлардың шығындарын субсидиялау сияқты басымдықтар жасалады. Сондай-ақ туризмнің әлеуетін арттыру мақсатында қосымша қаражат тарту үшін шетелдік туристерден алым алынады. Бұл әлемдік тәжірибеде кеңінен қолданылады, дейді министр. Әлемдік тәжірибені ескере отырып, және ішкі, және сыртқы туристік нарықтарда аймақтық туристік әлеуетті ілгерілету үшін жергілікті бюджеттің қосымша көздерін табу мақсатында шетелдік туристерден туристік алым енгізу және операторларды анықтау жоспарлануда. Туристік алым мөлшерлемесінің өзін мәслихат, ал төлеу тәртібін үкімет бекітеді. Туристік жарна жергілікті бюджеттің салықтық емес түсірімдері түрінде болады. Норма 2022 жылдан бастап күшіне енеді. Сондай-ақ лицензия беру мәселесі реттеле, туристік нысандар салуға кәсіпкерлер тарту көзі қарастырылған. Министр туризмді дамыту шаралары жүзеге асса, қазынаға 135 миллиард теңге түсім түсет, 170 мыңнан астам жұмыс орнын құруға және кем дегенде 1000 жобаны іске асыруға мүмкіндік береді. Осылайша туризмнің жалпы ішкі өнімдегі үлесін 8%-ға жеткізу мақсаты тұр. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК Қыркүйек телеарнасы, Елордадан.